Армысыздар, достар! Қызықты вернасына қош келдіңіздер! Менің есімім Елдар. Бүгін сіздерге видеоден қалған тесттерді, яғни шығымдарды қалай кетіруге болады, осы жайында айтатын боламын. Жалпы, мен өзім дәл осы проблемамен шамамен 10 шақты жылдай бойы күресіп келдім. Себебі, өтпелі кезеңде көп видео шыққан болатын, ал оның артынан тесттері іздері қалып қойды. Мен бір шома кремдерді қолданып көрдім, маздерді де жақтым, косметологтарға да бардым, бірақ ешқандай тәсіл тиімділігін көрсетпеді өкінішке орай. Тек шамамен 3-4 ай бұрын Алматы қаласындағы Арумет клиникасына барып, лазерная шлифовка деген процедураны байқап көрдім. Өте керемет процедура. Осы шығарылымда өзімнің тәжірибеммен сіздермен бөлісетін боламын. Назарларыңыз менде болсын. Беттегі безеудің іздері ешқашанда өздігімен кетпейді, себебі безеуден қалған тесіктер аңғарып қарасаңыздар терең әрі көзге бірден түседі. Оны ешқандай да крем немесе қарапайым косметологиялық әдіспен кетіре алмайсыздар. Қазіргі уақытта осындай безеудің тыртықтарын және басқа да тыртықтарды кетіретін лазерная шлифовка деген процедура бар. Бұл процедура күз және қыс мезгілдерінде жасалады. Бұл тәсіл арқылы арнайы косметолог маман сіздің теріңізді тексергеннен кейін сізге нақты диагноз қояды. Мен сіздерге менің қателігімді қайталамауға кеңес беремін. Яғни, мен бұл процедура жайлы бұрыннан білсем де, тек 3 ай бұрын ғана оның көмегіне жүгіндім. Кеш барғаныма өкінемін. Осы лазерлік тегістеу тәсілінің арқасында бетімнің тыртықтары біршама есеге азайды. Терім жаңарып, ағарып қалды. Құрметті достар, бұл безеуден қалған тесіктерден құтылудың қазіргі таңдағы ең тиімді жол болып табылады. Енді сіздерге бұл процедура қалай жасалатынын айтып өтсем. Мен өзім тұратын Алматы қаласындағы Арумет атты клиниканың қызметіне жүгіндім. Мұндағы Зарина Бақтыбаева деген өте мықты дерматолог әрі косметолог маман маған осы емді 2 мәрте жүргізді. Ең алдымен маман сіздің бетіңізді тексеріп, лазерлік тегістеуге бетіңіз дайын ба жоқ па соны анықтап алады. Бұл процедура тек салқын ауа райына, яғни күз бен қыс мезгілдерінде жасалады. Ең алдымен бетіңізге жансыздандыратын құрал жағады. Шамамен жарты сағат өткен соң маман лазермен тегістеуді бастайды. Лазер бетке тигенде сәл ыстықты және иненің шаншыған сезуіңіз мүмкін. Бұл лазердің қаншалықты сіздің бетіңізге терең түсетініне байланысты. Мен өзім аса бір жағымсыздықты немесе ауырсынуды байқаған жоқпын. Әрине, тыртығыңыз кетсін десеңіз, сәл шыдауыңызға тура келеді. Лазерлік тегістеу, яғни шлифовка аяқталғаннан кейін бетіңіз қып-қызыл болады. Бұдан қорқудың еш қажеті жоқ, себебі лазер сіздің бірнеше тері қабатыңызға түсіп, сыртқы қабаттарын үгітіп тастады. Шамамен бір аптаның ішінде бетіңіз қатты түлеп, ескітеріңіз түсіп, жаңа тері пайда болады. Ал 2 аптаның ішінде қызарғаны да кетеді. Лазерлі тегістеуден кейін бетіңізге күннен қорғайтын крем жағып жүруіңіз керек, себебі сіздің теріңіз жаңарғаннан кейін ол сәбидің терісіндей нәзік әрі күннен сақтануды қажет етеді. Күннен қорғайтын крем жақпасаңыз, жаңа теріңізге сепкілді пигментациялардың шығып кету қаупі болуы мүмкін. Жалпы достар, мендегі безеудің тыртықтары тым терең әрі өте көп болды. Сол себепті де мен бір айдан кейін екінші мәрте лазерлік шлифовка жасаттым. Екінші мәрте жасатқаннан кейін бұрынғы тыртықтар шамамен 70%-ға дейін азайды. Терім мүлдем жап-жаңа әрі әппақ бола түсті. Бұл процедура терең әжімдерді де, сепкілдерді де, тыртықтарды да өте жақсы кетіре алады. Сондықтан да сіздерге уақытыңыз бен ақшаңызды болмашы кремдер мен болмашы қызметтерге жұмсағанша ең тиімді процедураға баруға кеңес беремін. Өзім сенім артатын әрі жақсы көретін Арумет клиникасында тек кәсіби мамандар жұмыс жасайды, әрі бұл Қазақстандағы пластикалық ота мен косметологиялық қызметтерді көрсететін алғашқы клиника болып табылады. Осындай керемет клиникадағы бағалар да өзге клиникаларға қарағанда қолжетімдірек, әрі жеңілдіктерді жиі жасалып тұрады. Достар, бетіңізді тек осындай кәсіби әрі тәжірибесі мол мамандардың ғана қолына сеніп тапсырыңыздар, себебі лазерлік шлифовка болсын, пластикалық ота болсын, өте жауапты әрі маңызды процедуралар болып табылады. Арумет клиникасының байланыс телефондарын төменге жазып қалдырамын. Назарларыңызға көп рахмет. Сұрақтарыңыз болса, пікірлер алаңына жазып қалдырыңыздар. Барлықтарыңызға жауап беремін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.